Егемен еліміз еңсесін тіктегелі Жапониядан тартылған жалпы инвестиция көлемі 10 миллиард долларға жетті. Бұл туралы мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев осы елдің іскер топ өкілдерімен кездесу кезінде мәлімдеді. Қазақстан президенті бүгінде Жапонияның 50-ден астам кәсіпорны елімізде табысты еңбек етіп, кәсіптен нәсіп тауып отырғанын атап өтті. Нұрсұлтан Назарбаев Қазақстанда инвесторлар үшін барлық жағдай жасалғанын айта келе, алыс-беріс пен барыс-келісті одан әрі арттыра түсуге шақырды. Дүниежүзілік банк рейтингісінде Қазақстанның 35-ші орынға тұрақтау елімізде оңтайлы бизнес климат қалыптасқанына айғақ болары анық. Осы орайда елбасы индустриалды аймақтарда арнайы жобаларды игеруге ниетті жапондық компанияларға барынша жағдай жасалатынын айтты.